плюсын ғана айта беру керек екен да сол кезде ол ашылады жеке меншік мектеп деген нәрсе ә, жақын уақытта актуалд болайын деп тұр мен де бір ішкі арманым бар сондай меншік мектеп ашу үшін төрт сағаттан артық ә, болмау керек деп ойлаймын мен баланың сабақ оқуы өзіңді тануға күш жұмса мысалы қазақ тіліне әлі аударыла қойған жоқ делай то для чего рожден деген күшті кітап бар ә, яғни миссиясы бар адам өмірде артық іспен айналыспайды ә, мен сырттай қараймын өзін таба алмай жүрген адам шарасыздық күйінде жүрген адам бірден байқауға болады демек адам өмірінің жүз пайыз сол миссиясына арнау керек деп ойлаймын үнемдеуге деген де бір мотивация пайда болады әйтпесе үнемдеудің мәнін түсінбесең ол жай үнемдеу үшін үнемдеу ол өзіңді қинау болып қалады армысыздар бүгін подкасттың бүгінгі қонағы кітап ал компаниясының hr директоры лайфхактар не үшін үйлену керек кітаптарының авторы данияр жігітбек қош келдіңіз Қүш көрдік рахмет шақырғандарыңызға ә, данияр мырза ә, сіздің мына ә, кейінгі іске асырып жатқан жобаңыздың бірі ол ауылға кітап жобасы ә, енді осы жобаға ерікті ретінде адамдар өздері сома жинап белгілі бір соған байланысты елу шақты кітап ұсынады иә кітапханаларға ауыл кітапханасына енді осы кітапқа мені өзім туған ауылым атсалысты ат салысты өлкенді сол жерде өзім құрбым ә, ақша жинады және ол жерде ә, байқағаным ә, тек қана ауыл адамдары гана атсалыспады да ол мысалға бәріміз инстаграм әлеуметтік желісінден тараттық бөлістік сол кезде басқа танымайтын кісілер де ақша салып жатты яғни бұл жоба ә, бир адамдардын ә, тек біз қайырымдылыққа ғана ақша салу керек сияқты ой болып тұрады бірақ бұл ғы. да болса бір қайырымдылықтың бір түрі сияқты негізгі миссиясы қандай және бұл идея қалай келді. Ә, рахмет сурагыңызга ә, біріншіден рахмет осындай ерикти болып ауылдарыңыз қатысып жатыр екен, ә, Бұл қателеспесем осы уақытқа дейін Ә, ауылға кітап жобасы аясындағы отызыншы мектеп болу керек иә отыз ә, мектепке біз жеткіздік енді біздің кітап ал компаниясы туралы айта кетейін кітап ал компаниясының миссиясы ә, қазақстанды кітап оқитын елге айналдыру ә, сосын енді біз ойландық қой жалпы миссияның ә, мен ойлаймын әр адамда әр компанияда миссия болу керек миссияның екі функциясы болады біріншісі фильтр яғни айнамына іспен айналысамын ба айналыспаймын ба деген сұраққа жауап болады екіншіден миссияның ә, функциясы ол ә, мақсат тудыру яғни біз ойладық біз Қазақстанда кітап оқитын елге айналдырғымыз келсе тағы не істей аламыз деп ойладық сосын иә біз ә, негізі компаниямыз кітап сататын кітап басатын компаниямыз ә, былайша айтқанда өз өзімізді асырап жатырмыз бірақ ә, мысалы қалалық жердегі адамдарға сатсақ орынды бірақ ә, кітаппен әлі достасып үлгермеген адамдар болуы мүмкін ауылды жерге мысалы дейл карнеги кім заманауи кітаптар бар наполеон Хилдің кітаптары ыыы ә, атом әдеттер деген сияқты қазақ тілінде сөйлеп жатқан кітаптар бар оларды ол, ол кітаптар ауылды жерлерге әлі жете қойған жоқ біріншіден жеткен күннің өзінде кітаппен достаспаған адамға қалай сатасың мысалы алыңдар десең енді сату дегенде бұл жерде мақсат Ә, біз сатамыз ақшасына қайтадан кітап басамыз бұл ағартушылық ә, бен бизнестің қосындысы бізде сонымен ойладық ә, бізде қайырымдылық қорлар өте көп ә, олар үймен қамтамасыз етеді азық түлік әпереді киім әпереді жақсы бір халықтың жыртығын жамаған жақсы бірақ ә, біз ойладық ә, біз енді халықты оқытайық балық бермей қармақ берейік олар оқыған адам бәрі де ойланады оқыған адамның таңдау мүмкіндігі кеңейеді өмірге құлшынысы өмірдің мәніне қатысты сұрақтары ыыы көбірек болады сол үшін оның ө, жалпы дамуы кейін болашақта өзін әулетін ауылын көтеру мүмкіндігі жоғары болады сол үшін біз кітап оқытқызайық достастырайық деген ой болды сосын ойладық ауылға кітап жобасы енді біз тегін таратсақ ө, біз ө, бізге қиындау болып қалатын еді сосын ойладық халықты осыған жұмылдырайық Ә, деп бұл жерде идея былай ғой ә, байқасаңыз сіздер ауылда қанша адам қатысты деп ойлайсыз мысалы ақша жинауға бір бір елу жүз адам қатысқан шығар иә мысалы сол кезде бізде идея тек қана кітап апару емес еді өйткені ә, біз енді елу кітап дайындадық елу кітап қазақ тілінде заманауи мұқабасы тартымды сосын сол мектеп жасындағы балалар оқуы тиіс тұлғалық дамуға қатысты кітаптар енді жалпы сомасы жүз елу мың теңге болады несімен жеңілдігімен бәрін есептегенде бір коробкада елу кітап болады сөйтіп әр ауылға жіберейік дедік бұл бастамасы болсын өйткені ауыл кітапханаларына білеміз кітаптардың советтік кітаптары бар ескі кітаптары бар мысы бар анау достасқың келмейді оқығың келмейді Анау қызық сырты тақырыбы қызық қызылды жасыл кітап сонымен мүмкін балалардың бір ынтасы ояна, оянар ау деген ниетпен осы кітаптарды таңдадық анау, бірақ бізге былай істей салсақ та болатын еді кәсіпкерлерден ақша жинап алып тарата салсақ болатын еді бірақ бұл жағдайда ауыл мысалы ойлаңыз бір кәсіпкер ауылға қатысы жоқ кәсіпкер болуы мүмкін жіберді ақша бізге бізге не тұрады жинап береміз болды бірақ ол кітап барғанмен ол кітапқа деген жанашырлық ол кітапқа деген былайша айтқанда жанашу сезімі азырақ болатын еді ал енді ойлаңыз елу адам үш мың теңгеден бастап кітап жинады кітапқа қажет ақша соманы жинады сөйтіп ол келді ауылға сосын енді ойлаңыз елу адам сұрайды ғой сұрауы сұрау бар ғой әр нәрсені не болып жатыр ана жолы үлес қосып едік қой деген сияқты сонда былайша айтқанда бұл, бұл кітаптарды ғана жеткізу емес бұл кітап оқу идеясын жеткізу тіпті біз айтамыз ә, складта тұр дейміз да ә, коробкаларымыз ә, поштамен жеткізе аламыз бірақ негізі абзалы сол өздеріңіздің бір адамдарыңыз алып кетсе дұрыс болатын еді деп өйткені анау адам барады ол сезіну керек адам адам бір нәрсе істеген кезде жақсы сезінеді да сол үшін ө, осы бізде кітаптардан бөлек идеяны жеткізу болды сол үшін мен енді отыз ауылға жеткенмен қазір ақша жинап жатқан адамдар көп яғни жалпы кітапқа ақша жұмсау деген нәрсені бұл да бір мәдениет бізге осы нәрсені жеткізу маңызды болды және құдайға шүкір біз соған жетіп жатырмыз деп ойлаймын иә расымен де өйткені адамдар көп болып жиналғандықтан бәрі бақылап отырады да қанша ақша жинады екен ол әр ақша түскен сайын есебін салып отыр да жиырма болды отыз мың болды деп жаңаы құрбым сол кезде расымен бір қызығып отырасың да сен қанша қоссаң да өзің білесің әркім әр түрлі айтады мысалы таныстарым кейде ыңғайсызданып отырдық мен кейде ойладым күніне бір екі жүз теңге жеріп тұрайын дедім бірақ біртүрлі болып қалама деп ойлап едім бірақ қайтадан оны жеңдім дейді да адамдарда әртүрлі прогресс болып жатыр да іштей яғни ол бұл жерде кітап оқыған адам емес кітапқа ақша жинаған адамдарда да бір өзгерістер болып жатыр да енді мына жерде енді кітап мысалға барды иә жаңа оны кітап оқитын кітапқа қызығатын балалар оқуы мүмкін ал енді мынау кітапқа мүлдем қызығушылығы жоқ ынтасы оянбаған балаларға қалай ә, кітапты оқытуға болады Ө, бұл жалпы сұрақ қой, әлде ауылға қатысы жоқ жалпы сұрақ біз енді арнайы кітап ал подкаст деген жасадық ыыы бірінші саны шықты жақсы өте жақсы жаксы бир он бир миң каралым біз қалай оқытуға болады деген сұрақтың бәрі сол жерде жауабы енді қысқаша сол жерден табуға болады бірақ қысқаша жауап беретін болсам, ыыы кітаптың біріншіден біз ойлаймыз кітап оқымайды деп ойлаймыз ғой балалар Мен, біз енді кітап саласында жүрген адам болғандықтан мүмкін біз оқытқыза алмай жатқан шығармыз демек мұқабасын дұрыс емес жасап жүрген шығармыз тартымсыз қылып анау мазмұнын дұрыс жасамай жүрген шығармыз мысалы мен өз басым лайфхактар деген кітапты жазған кезде мынандай нәрсені ұстандым кітап оқымайтын адамның өзі оқитындай қылып жағдай жасап қою ол қалай мысалы бір тақырып бір жарым беттен аспайды өйткені адам кітап оқымайтын адам бірінші былай қарайды ғой мынау қанша дейді да бір жарым оқи саламын ғой дейді сосын кітаптың жүйесін солай жасадық ы мұқабасын кішкене жеңілдетіп жасадық дегендей сол үшін мен айтар едім маған қатысты қойсаңыз бұл сұрақты кітап басу кітап сату саласында жүрген адам ретінде, мен айтар едім біз осылай қызықтыра аламыз яғни мұқабасын тартымды етіп мазмұнын тартымды етіп қызық тақырып таңдап деген сияқты. кішкене мысалы мен өз басым жасөспірімдер болсын бір мектеп бітірген інілерім ба, бар мен бамн да солардың анау тик токтағы инстаграмдағы нелерін оқимын комментарийларын бәрін солар отыратын жерде отырамын өйткені маған түсіну керек та олар не ойланатынын иә иә сосын анау аулада отырады өздері сөйлесіп бір нәрсе істеп жанында барып ештеңе білмейтін адам сияқты болып тыңдап отырамын деген сияқты неге өйткені ә, олардың ә, тыңдай білу керек біз, бұл бізге қазір кітап жазушы авторлар көп керек негізі біз кітап басудан бөлек авторлар керек бізге енді авторлар осы қажеттілігін өте алса оқырман оқиды яғни проблема балада болмауы мүмкін проблема ә, оған қызықты нәрсе ұсына да болуы мүмкін да Айтасы, бала оқиды мен білемін өзімнің інілерімді оқытып жүрмін да сөйтіп қызықтыру арқылы сол үшін жауап сондай енді маған қатысты болса солай иә енді кітап жазу жайлы айтып қалдық қой сіз сұхбаттарыңыздан посттарыңыздан оқыдым негізі өзіңіз жазуды бала күніңізде ұнатпағансыз иә шығарма жазғыңыз келмеген сосын сіздің ұлан республикалық ұлан газетінде жас тілші болғаныңыздыд білемін өйткені өзім де сонда жас яғни біздер мынандай қой жас mm -hmm. uh, yani, ол адам жаңағы тілшілер бір бірін танымауы мүмкін бірақ газетке шыққан материалдарын және ол авторлар біліп отырады да солай ертең өскен кезде бір бірін танысып жатады мысалы мен көп журналист таныстарымды солай тапқанмын сен баяғы жас тілші едің ғой деп енді ол жерде де әркім әртүрлі қызығып келген ә, жазуға сіздің мынау ә, жазуға деген ынтаңызды ашуға не себеп болды иә ә, жақсы сұрақ ә, менің бізде бұл жерде мұғалімдердің рөлін ата кету керек біздің қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі ә, бізге бир рет өлең жаздырды өлең жаздырды иә мен бешинчи сыныптан жазуды ұнатпайтынмын өйткени бастауыш сыныптағы мұғаліміміз бізден талап ететін да Нанша күніге, күнүгө мазмұндама, мазмундама мынанча шығарма жазып кел бір нәрсе деп бір ауыр жұмыс қып ұсынған жазу деген нәрсені сол үшін мен қашатынмын жазудан сөйтіп қазақ тіл әдебиетін басталды бізде 5 сыныпта сол кезде ана ағайымыз бір болмайтын бір шимақ шимак қазір көз қарасам соны мақтады ғой, ғой ә, гой сен күшті жазады екенсің ана менің шабытым ашылды ғой, сосын тағы жаздым тағы жаздым шонмен ә, бир ақын жазуучу болуп қысқа уақытта. демек мұғалім рөлі өте зор мугалимдин рөлі өте зор ә, яни былайча айтканда жазу деген нәрсені сүйүүмө сол кісі әсер етті. м ол месалы, мен қарасам мүмкін ол кісі мені көріп тұрған да шикі нәрсе екен, нәрсе емес екен, біліп тұр ғой енді шийки нәрсе экенин мактаого отыратын нерсе эмес экенин билип тур бирок ачейин бир сөзү менен жазуучу шығарып жиберди да сол сияқты бұл жерде мұғалімнің рөлі зор мугалимдин рөлі зор енді былайча айтқанда ол өтірік мақтағанның өзінде өтірік мақтау бар мақтамай қою бар да қайсысы тийимдирек мисалы мақтай салған оңай ғой ә. тийимдирек та сол үшін ыыы ә, жалпы мұғалімдер тыңдап отырса мен айтар едім ә, баланың плюсын ғана айта беру керек да Сол, сол кезде ол ашылады иә мысалы қазіргі таңда айтып жүрген мотивация деген нәрселер ғой енді mm -hmm. біздің кезімізде ол дүниелер айтылмады ғой білмеді деген сияқты бірақ іі ә, жаңа ұлан деп айттым ғой мысалға ең бірінші мен жазған нәрсем ол ұланға жұмбақ болатын mm -hmm. астана деген сөз жұмбақ сіңілім екеуміз құрастырғанбыз mm -hmm. және сол сөз жұмбақ жіберген кезде маған і ә, хат келді редакциядан mm -hmm. ол хатта мақтаған да мен бірақ ол жерде тағы әңгімелерім болған бірақ ол әңгімелер шығармады мен mm -hmm. күтіп жүремін ғой енді сөйтсем хат келді хатта жазып қойған күндыз сен талабың өте жақсы өте жақсы жазасың бізге тағы да осындай әңгімелеріңді жазып жіберші деді бірақ шығармаған сосын басында мен түсіп жүрді да хатты кейін мен а тағы да бұдан да күштісін күтіп жатқан шығар деп мен тағы жаза бердім енді ол кезе кішкентай бесінші сыныптағы кезім ғой яғни бұда жаңаы айтқандай ғой баланың кішкентай кішкентай болсын бір талантын өзі, талабын көріп тұрсаң сен оған одан сайын шабыт беру керек яғни бізде енді мектепте болсын бұл оқу орындарында да бұл нәрсе і қиындау жүзеге асады өйткені бұл жерде кінәлеуға болмайды мұғалімдерді ұстаздарды оқытушыларды өйткені өзім де сол салада жұмыс істедім сонда бізде расымен ә, қағазбастылық деген дүниелер өте көп болады енді сонымен жүрген кезде сен сабаққа да дайындалуың керек әрі сен ә, балаға күшті көңіл күй сыйлай алу онмен ә, жаңағыдай оның көңіл күйін түсіне алу деген сияқты нәрселерді біліп отыруың керек та бірақ ол үнемі жүзеге аса бермейді ә, сондайда ә, кейде ойлайсың ә, мен балалардан кезінде мысалғы университетте мен магистратура кезінде Ө, сабақ беріп көрдім сол кезде студенттердің айтатыны бізге еркіндік жетіспейді дейді да еркін қарым қатынас жетіспейді дейді ұстазбен де оқытушымен де мектепте де тура осылай келіп едік университетте де көбіне Ө, көбіне жаңағы тек қана сабақ барысымен ғана сөйлесет болды дейді ал біздің айтатын дүниеміз көп негізі дейді. сол кезде ойлайтыным Ө, бізде бір Ө, осындай бір нәрселер жетіспейтін сияқты шабыт беру сөйлесу бұл негізі қарапайым нәрселер ана сабақ беруге қарағанда Енді сізге сұрағым, ә, сізге осы білім жүйесіне, біздің қазақстанның білім жүйесіне өзгерту енгізу мүмкіндігі болса, сіз қандай бір жүйе едіңіз эдиңиз өзүңүздүн ә, мен былай энгизет негізі ә, бізде қазір жеке мектептер ашу деген ә, бір үрдүш этек ә, жайып келе жатыр ә, өйткені қазір айтып жатыр екі мың жиырма жылға қарай бір миллион оқушыға орын ә, табу қиындау болады деп жатыр да мектепте бала саны көп мектеп сол үшін үш ауысым деген нәрсе бар сол үшін қазір кейбір компаниялар ірі компания құрылыс компаниялар жүз мектеп деген сияқты жобалар жасап жатыр да сол үшін ә, жеке меншік мектеп деген нәрсе ә, жақын уақытта актуал болайын деп тұр мен де бір ішкі арманым бар сондай жеке меншік мектеп ашу ә, енді сол мектепті қалай ұйымдастырады десеңіз мен былай Ә, бізде мектептерде көбінесе өмірге үйретпейді ә, мойындау керек мектепте оқыған нәрсең өмірге керек емес болып жатады ал неге мектепте мысалы шешім қабылдау эмоционалды интеллект қаржы сауаты ә, не бар тағы ә, проблема шешу ә, сату ә, нетворкинг бағанағы келіссөз жүргізу нағыз өмірге керек нәрселер ғой ол сол нәрселерді үйретпейді мен ә, бізде үйреткен күннің өзінде бізде бірінші математика физика химия содан кейін мыналар факультатив менің ә, бір ішкі ойым егер маған бір еркіндік берсе пәндерді таңдау мен керісінше істейтін едім яғни ыыы ә, шешім қабылдау пәні мысалы үшін қаржы сауаты пәні уақыттарың болса балалар қаласаңдар бізде физика бар химия бар деген сияқты сондай жасайтын едім сосын ә, ә, өйткені ол өмірге дайындайды да сонда баланың ғылымға ғылымға емес, бейім немесе бейім емес екенін бір 12 екі он үш жаста анықтауға болады екен біздегі оқу бағдарламасы ғылымдарды дайындауға бағытталған негізі барлық пәнді үйретеді нагрузка береді үй тапсырмасын береді ә, яғни бала қиналады негізі сол үшін мен ойлайтын едім 13 жасқа дейін ә, соны іріктеп алу керек баланы өзін өзі тануы таланттарын тануы өзін сөйтіп 12-13 жаста шамамен бір қоғамның бір жиырма пайызы жиырма пайыз бала ғылымға бейім болады соларға қиын берсе болады қиын сабақ қалғандарына өйтіп қинаудың керегі жоқ деп ойлаймын және мына ә, нәрсе бар ә, мысалы үлкен кісілердің ересек кісінің өзі ойлап көріңіз төрт сағат сіз кітап оқи аласыз ба мысалы үшін төрт сағаттан артық болмау керек деп ойлаймын мен баланың сабақ оқуы білім алуы ы одан бөлек енді андай түрлі үйірмелер ұйымдастыруға болады сабақтың орнына сондай ой бар менде негізі бірақ қазір бізде мемлекетте ыыы қателеспесем мынандай не бар талаптар бар сенде жекеменшік мектеп ашсаң да сенде осындай осындай математика осынша пән болу керек химия осынша пән болу керек деген сияқты бар түсінік бірақ ы ә, болашақта бір еркіндік берейін деп жатыр қалай ұйымдастырамын десең де өзің білесің деген сияқты онда күшті болатын еді осы нәрсені жүзеге асыруға болады да сонда біз өмірге дайын адамдарды тәрбиелеп шығарамыз а бірақ шынымен де мен бұрын інілерімде ыыы ә, бағанаы қарындастарым бар мектеп жасындағы оларга айтатын оқыңдар оқыңдар деп иә yeah, олар окуй алмай жатырмын қызық емес дейді ғой енді сол кезде мен қазір мен, түсіне бастадым да енді оңай емес анау беш алты сағат отырады өзіне қызық емес нәрсені тыңдауға мәжбүр орындауға мәжбүр сосын оны кеп үйде жасайды анау стресс қой өмір қиындықпен өтіп жатыр ал негізі адам бір бақытты қуанышты саттер көп болу керек өзінде. өзүндө ә, енді бұны қазір мемлекеттик жасай алмай жатыр деп ойлаймын ә, бирок жеке мектептерде бар бұл элементтер бала еркіндік ә, не істеймн десе былайша сол еркіндік жағына қарай жүрү керек деп ойлаймын иә yeah, сол so, функционалды сауаттылық деген нәрсе ғой яғни сен мектепте алған білімді негізі бала ә, өмірде іске асыру керек деген нәрсені айтатын бізге yeah, yeah. де жаңағы білім берген кезде енді жаңа таңдау деп айтып қалдық қой расымен бізде көбіне жастарға мүмкіндік көбірек бізде жастарын малы жиырмадан асқаннан кейін он сегізден асқаннан кейін контент те көбірек олар қалай даму керек жұмыс пен сабақты қалай бірге алып жүру керек барлық нәрсе бар да оларға айтылатын бірақ дәл осы жасөспірім шақ олардың мектеп бітірер кезі таңдау жасайтын кезінде оларда өздерінің айналасында тек достары енді барлығы демеймін енді көпшілігінде сосын әлеуметтік желімен ғана байланыс бар сияқты да оларда сол үшін де мысалы мен өзімнің інім бар әлі ә, енді 11 бірінші сыныпқа өтеді бірақ сәл қиын да таңдау жасауы өйткені ә, ана сабақтан ұнайды мына сабақта ұнайды бірақ қандай мамандық таңдайтынын білмеймін деген сияқты сәл қиын болып ойланып қалады сосын, ә, оған енді барынша көмектесуге тырысамын әр мамандықтарды қызықтырып ұсынып көремін қалай ойлайсың деп бірақ енді осы ә, былай ғой мысалға кішкентай кезде бір бала тек қана жазуға қызығуы мүмкін да үнемі жазып жүреді ол солай біліп жүреді а ана журналист болады екен деген сияқты немесе біреу ән айтады ол әнші болады екен бірақ бүкіл бала ондай емес қой барлығының бірдей таланты ашылмайды мектеп кезде енді сондай бір өзінің сүйікті ісін таңдаын жасай алмай жүрген мектеп оқушыларына қандай бір кеңес айтасыз қалай таңдауға болады қандай тандао жасаға болды бұл енді бұл үлкен тақырып бұл жүйелі шешілу керек деп ойлаймын мысалы ө ата ананың мүмкіндігі болса немесе аға әпкелердің мүмкіндігі болса ол баланы ә, түрлі үйірмелерге салып оны байқап көру керек мысалы мынаған саласың шахматқа апарасың боксқа апарасың күреске апарасың жүзуге апарасың ә, робототехникаға апарасың деген сияқты ол баланы сынап көру керек әр жерде адам бала біле алмайды ғой мысалы неге бейім екенін оны сынап көру арқылы білесің бірақ бұл жұмыстың бәрі бағанағы сіз айтқан он он бірге дейін жасалу керек сонда бала нақты өмірде немен айналысқысы келетінін сол кезде түсіну керек еді бірақ бізде өйтіп баламен айналыспайды сөйтіп so, оны былайша айтқанда бір таңдаудың алдына қойып қояды да қиын бұл жерде тіпті мынандай нәрсе бар мен айтар едім бірінші кезекте баланы тануға күш жұмсау керек қазіргі кезде көптеген тесттер бар галоп деген тест бар mbti деген тест бар гарner деген тест бар тест түрлі тесттер өткізу арқылы баланың ыы ә, неге бейім екенін білуге болады мысалы сіз жазу дедіңіз иә жазу былай қарасаң жазу жазады екен деп журналистика беру де ол қате шешім болар еді деп айтар едім өйткені мен өзім жаздым журналистикаға баруды армандадым өйткені бір шаблондар болды жазасың журналистке барасың бірақ қазір мен ойласам ә, мен журналист болғым келмейді екен ә, жаза алғаныммен жазу ол машық навык дейді ғой орысша айтқанда О, ал үйрн иә yeah, ал навыктан бөлек бейімділік деген түсінік бар мысалы біреу камераның алдына бейім бейим біреу репортаж алып сұхбат алып тез орын ауыстыруға бейім да мен ондай емеспін мен ондай бейімділіктерім жоқ. сол үшін мен журналистикаға салып берсе мүмкін қиналып жүретүн едім мысалы үшін. сол үшін мен айтар едім бірінші кезекте оныншы, он биринчи сынып ата аналары егер оқушылар болса осы бағана аталған тесттер бар Ө, тегін тесттер өте көп өзіңді тануға күш жұмса мысалы қазақ тіліне әлі аударыла қойған жоқ, делай то для чего рожден деген күшті кітап бар делай то для чего рожден керемет кітап. Ө, мен өзім кезінде сол кітапты оқып, белгілі бір жауаптар тапқан, қалай қалай қай бағытта дамуым керек неге Өйткені, мысалы былай ғой өмір деген мынандай нерсе бұл өмірде Балықта бар құста бар гепард та бар да бұл өмірде әрқайсымыз белгілі бір рөлді атқарып жүрміз сөйтіп келетті университет мектеп қоғам айтады ал енді бәрін жүгіріп жарысыңдар дейді сөйтіп енді кім ұтатыны белгілі ғой гепард ұтады гепардтың самооценкасы ұрып тұр балық пен құс самооценкасы түседі стресске түседі депрессия болады сосын мен сүйіктісімді таба алмаймын жүрмін деп балық ойлайды да құс та сөйтіп ойлайды сосын ә, енді бұл, бұл мәселенің шешімі былай болу керек қой әркім өзінің біріншіден балық екенін тану керек ы құс екенін тану керек сол кезде адам өзінің балық екенін түсінген күні ол гепардпен жарыспайды уже ол айтады маған су су мен суға барам дейді құс та солай айтады сол кезде ә, балыққа тек қана суды бере суға түсе салу ғана қалады суға қалады да болды өзін бақытты сезінеді ол тура сол сияқты біздің қоғамда балықтар бар құстар бар гепардтар бар әртүрлі жануарлар деген образды түрде айтып жатырмын өзін танымай қиналып жүр да қиналуының бірінші себебі ол өзін танымай тұр Ө, өзін тануға күш салу керек әсіресе ерте жаста 13-11 жаста жаста өзін танып алса ол адам ода көп проблема болмайтын еді тіпті өзін интроверт экстраверт деген түсінік бар да интроверт деген түсінік бар екенін білмейтін адамдар бар ол ол түсінеді неге мен ә, тойдан кетіп қағым келіп тұрады неге мен шулы қоғамды ұнатпаймын деген сұрақтың жауабын тапса ол өзін кінәлауды қояды ғой сен интровертсің интроверттер негізі адам көп жерді ұнатпайды жеке қалғанды ұнатады десе оның бір уайымы азаяды өзін танығандықтан сол сияқты ал сол сияқты интроверттің қандай артықшылықтары бар интроверт адам ол жақсы тыңдай алады ә, жақсы анализ жасай алады терең ойлана алады мысалы үшін артықшылықтар негізі ол мен осынды қолданайын деп ойланады яғни ә, бұл үлкен проблема бірақ ешқашан кеш емес студент болсын отыздағы жас қырық бес қырық бірақ өзіңді тану ешқашан кеш емес сол үшін мен айтар ең бірінші күш өзіңді тануға жұмсалу керек иә бізде сол бала күннен кішкентай өскеннен бірден адамдарға енді бейімделеміз адамдармен сөйлесеміз қарым қатынас құрамыз бірақ бізде өзімізбен сөйлесу деген нәрсені біле бермейміз ол нәрсені кейін бір кітаптан оқып немесе осылай бір сұхбаттардан көріп барып а ондай нәрсе бар екен ғой деп солай өзіне үңіледі көп жағдайда яғни бұл жерде сол балаларды өзімен өзі қалуына өзінің бөлек бір бұрышы болатындай өзінің бөлмесі болатындай сосын сол жерде өзінің бөлек уақыт өткізетіндей бір осондай жағдайда жасаған дұрыс сияқты яғни бұны да енді көп жағдайда ата ана немесе ұстазы айтса ол қалыпты жағдай өз yeah. өзіңмен болсаң өз өзіңмен сөйлессең өз өзіңмен дайындалсаң ол қалыпты жағдай міндетті түрде қоғамда достарыңмен жүре беру күліп ойнап жарқырап жүру міндетті емес бағанағы немен әңгімемен параллель жүргізсек мысалы мұғалімнің баланы өзін тануына қалай көмектесе алады мысалы былай ыыы ә, мұғалім ә, баланың ерекшеліктерін көру керек та сырттай сосын баланы өзімен таныстыру керек қара сен негізі іі ә, ол мысалы бір бала оқымауы мүмкін бірақ спортқа жақын болуы мүмкін ол сен неге оқымадың деп оған қысым жасағанша қалай кеше кім аргентина ма деген сияқты оны әңгіме тартып яғни баланың ерекшеліктерін баланы өзіне көрсету керек артықшылықтарын бала өзін тануға Қи қиын ғой өзін тану ол оған ешкім үйретпеген оны сол үшін баланы өзіңді тануға ол өзін тануға қиналып тұрса оған көмектесу керек қара сен мына жерде ә, кішкене қобалжып сөйлеп тұрсың себебі сен ә, мысалы жұрттың алдында сөйлеуге қысыласың деген сияқты бірақ орнында тұрып айта аласың ба деген сияқты ә, бір таныстырса баланы өзін өзімен онда баланың комплекстер комплекстері азаятын еді ол ашылатын еді ыы сөйтіп ол ерте жастан өзін танитын еді бірақ енді бала деген таза нәрсе оны бақылап ақ байқауға болады неге мысалы мен төрт жасар балам бар мен бақылап оны байқай аламын да неге бейім неге бейім емес мысалы оның бейімділігіне қарап мен оны сөкпөймін мысалы мүмкіндік беремін деген сияқты сол сияқты ата ана болсын мұғалім болсын балаға көмектесу керек осылай өзін тануына иә сол мектепте сол ғой өзін адам балалар салыстырып кететін еді ғой мысалға yeah. біреу күшті үздік болуы мүмкін одан кейін біреу орташа екпінді болуы мүмкін бірақ ол жаңадай спортқа бейім болуы мүмкін сол кезде ә, сабақты беспен оқиды төртпен оқиды деген салыстыру болады да балада сол ә, кейбір адамдар өскенше оны білмеуі мүмкін өзін сол бұрынғы сыныптасымен салыстырып жүрген деген сияқты нәрсе ғой осыған қатысты ескендір бестайдың бір жақсы ойы бар ә, ол айтады да біз бір рет тәжірибе жүргізіп көрдік балаға екі ақ баға қоятын болдық дейді бес және әлі бес емес деген сонда ә, бала мысалы бір жұмыс жасап келеді бес қояды болмаса әлі бес емес деп қояды да сол кезде балада бұл бір жағынан оның ыыы ә, несін не самооценкасын түсірмейді екінші жағынан ә, келесі жолы көбірек тырысуға үміт береді да сондай бір тәжірибе жасап көрген енді ол ары қарай ұласа ма ұласпай ма бірақ өте күшті деп ойлаймын Но, бағалау деген жүйеде бір не ғой қиын нәрсе да негізі бұл жерде анау баланың жалпы өмірдегі әділеттілікке деген көзқарасын өзгертіп жіберуі мүмкін да бағалау системасы мысалы үш қояды анау оқымайды негізі оқитын бала ғой деп оған біз мысалы менде мынандай мысал болған бұрын физика сабағында бақылау жұмысын жасадық та менің екі досым бар екеуі менен көшірген сөйтіп ә, бірдей үш жұмыс та ә, физика мұғалімі маған бес қойған бір досыма төрт үшіншісіне үч қойған да бір жумыс та бирак сосын ана түсінбейді неге маған дейді да өйткени сен төрткө оқисың сен үчкө оқисың дейді данияр бешке оқиды деп сондай болған да қызық енді сол үшін ыыы ә, білмеймін бағалоо жүйесүн де өзгөртүү керек шығар деп ойлап қоямын енді енді жаңа ә, салыстыруу деп айтып кеттік қой мынау ә, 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 енді жастарға қарай осыссақ мын қазіргі жастар негізі расымен айналамыздағы адамдарға қарасақ барлығы да бір і дамуға деген і құлшыныс бар яғни ііі біреусі марафонға қатысып жатады немесе біреу ерте тұрам деп өзіне не қояды әдет қалыптастырамын дейді біреу өзінің бала күнгі арманын орындап мысалға ән айту болса сол ән айтуды жалғастырып жатады деген сияқты да бірақ енді осындай енді әсіресе әлеуметтік желіде ғой көбісі жариялап жатады сол кезде кейбір ішкі бір күйзеліске түсіп кететін жадай жағдай болады да мысалға үнемі бір нәрсе істегің келіп жүреді талпынып жүресің бірақ ол иә жүзеге аспай жатады не орта жылдан қалып қояды бұған енді әртүрлі фактор әсер ететін сияқты біреуісі менің ойымша ол өзін салыстырып қоятын сияқты мысалға қатар сөйтіп бір нәрсеге қатысып жүрген адамдардың анау менен жетістікке жетіп кетті деп өзін сомен салыстырып кететін сияқты тағы қандай фактор әсер етуі мүмкін деп ойлайсыз бұл, бұл проблема мынадан шығады адам өзін танымағандықтан сосын өзінің өмірдегі орнын миссиясын түсінбегендіктен мысалы былай болады да бір жақында бір мынандай болды бір тренингке қатыстық та бизнес тренинг бір америкада оқып келген жігіт бар мә сұмдық енді анау бизнес план жасады да мен осындай нәрсе кәсіп жасағым келеді Осынча осынша ақша салсам осынша уақытта ақталады енді мін жоқ ана жерде өте күшті бір бизнес план жасады америкада оқып келген біраз нәрсені көрген отбасы бар біраз жетістікке жеткен енді отыз отыз бестер жігіт сол жігіт енді кетті бір сабақ болды екінші сабақ келеді да мынандай нәрсе айтады да мына нәрсе маған қызық емес болып қалды өзді, мен басқа нәрсені көремін ау дейді да былай қарасаңыз Енді бір жұрттың арманы ғой америкада оқу деген сияқты бір жетістік ол миллиондар табуы мүмкін бірақ адам өзінің миссиясын өмірін, мәнін ә, жалпы өзін танымағандықтан осы осыған ерте ме кеш осы проблемамен ұрынады мысалы кризис среднего возраста деп жатады ғой бұның бәрі неге мысалы бүкіл әлемнің бір байлығын алуы мүмкін о, оған сұрақ қояды ғой өзін осақ па не деген сияқты не үшін өмір сүріп жатырмын яғни yeah. yani, ә, мына бірінші кезекте қойылатын сұрақ мен не үшін өмір сүріп жатырмын ыыы мәні не мен кіммін өзі деген сияқты сұрақтарға бас қатыру керек адам сөйтіп ана жігіт бүйтіп айтажатыр да тренерге менде мынандай сезім дейді қарасам бір пойызд кетіп бара жатқан сияқты дейді бір бір, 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 бір кәсіпкер бірнәрсе жасап жатыр дейді оған жүгірейін десем үлгермейін деп тұрмын жасым отыз бес келіп қалды мына жақта біреу мынаны жасап жатыр дейді мынандай іспен айналысып жатыр оған жүгірейін десем үлгермейін деп тұрмын қысқасы бүкіл пойыздардан бүйтіп ыыы ә, андай жанталасқан күйдемін дейді бірақ қай пойызға қарасам да бәрі кетіп бара жатыр әйтеуір мен тұрмын дейді не істеймін дейді да енді сосын тренер енді әзілдеп айтып отыр онда өзіңе қабыр қаза бер дейді, дейді өйткені сен не істейсің дейді мен бірақ сырттай бақылап түсініп тұрмын да мынау күй бар да мен айтамын оны шарасыздық күй деймін бағана сіз айтып жатқан адамдардағы проблема ол ағылшын дейді жұрттың бәрі ойбай, ойбай копирайтинг деп жатыр ойбай коперайтинг үйрену керек жүгіреді wiйldberre деп жатыр ойбай мынадан қалып қалмайын wildberriesке жүгіреді анау адам орнын таппаған да негізі сөйтіп шарасыз күйде бүйтіп жүгіріп жүр өте жаман күй мен өзім кешкем ол күйді яғни мен былай ойлаймын да әр адамның өмірдегі бір орны белгіленіп тұр броньдалып тұр да адам сол жерге барып тұру керек мысалы қалай миссия деген нәрсені енді қозғай кетейін осы жерде мысалы менің миссиям өз басым миссиясы не үшін өмір сүріп жатырсың десе мен былай жауап беретін едім үйреніп және үйретіп бақытты өмір сүру дейтін мысалы сіздерге подкастқа келудегі миссия фильтр дедік қой яғни миссиясы бар адам өмірде артық іспен айналыспайды өмірде артық іспен айналыспайды мысалы сіздерге сіздердің подкастқа келудегі мақсат енді белгілі бір аудитория бар белгілі бір мысалы мен мынау әңгімені сізге ғана айтсам болатын еді бірақ осындай подкасттың күшімен біз көп адамға жеткізе аламыз осы ойларды сол мен ойладым мынау менің миссияма келеді екен ыыы ә, уақытын белгілік давайте келістік ал енді біреу мені шақырса ыыы ә, дәке осындай дөңгелек туралы бір подкаст түсірейін деп едік десе не үйретемі мен не айтамын деген сияқты бір демек адамда миссия болса ол өмірде артық іспен айналыспайды бағанағы жастардың былайша айтқанда ол не ғой хаоспен ә, айналысады да түк жатпай бір нәрсемен айналыса берейін дейді да сөйтіп ол миссия ол біреудің мақсаты болуы мүмкін ағылшын үйрену керек деген мүмкін ода ішке, ішкі сұраныс жоқ шығар сырттан келген ой шығар сөйтіп бізде адамдарда проблема өмірінде қажет қажеті емес айналысады а қажет қажет емес екенін қалай білесің миссия арқылы білесің мысалы мысалы менде бұрын мынандай болатын үйреніп және үйретіп дедік қой бұрын мен бір кітап оқысам бір курсқа қатыссам менде мынандай ой болатын біреу айтады ғой келп қолданасың ба осы китап окыганнан байып ба деп айтатындар бар ғой. или сен кітап арқалаған есек қалмайсың ба деп сүйтип айтады мен айтам сол кезде бір тартынатын эдим да тартынатын едим сосун ә, не істеймін бірақ ішкі калоым соны сұрап тұр үйрөнгүм келип сосын мен алдымда миссиям болсын ошу өмірдегі мен үйреніп үйретіп бақытты өмір сүрейінші маған ұнайды ғой бұл нәрсе бағанағы өзін тану дегеннен шығады мен галоп тестін тапсырғанда бірінші орында сол үйрену үйрету таланты тұр екен Лернер. яғни өзімнің өзімді танып тұрмын ә, талант пен ә, миссияның несі бар тікелей байланысы бейімділік сонымен ә, көбірек үйреніп басқаға үйретейінші осыны деп және адам миссиясын қалай біледі ә, миссиясын былай білуге болады егер мен болмасам мына әлемде не болмайтын еді деп ойлау керек мына әлем дегенде ол әлем біздің ә, ортамызбен шектелуі мүмкін ештеңе етпейді мысалы мен енді бұл андай пафосно естілген мен жай мысал ретінде айтып жатырмын бірақ өзімді көтеру ниетім жоқ мысалы мен ойлаймын ә, мысалы үйретіп жатқан үйреніп үйретіп жүрген нәрселерім соңғы жылдардағы копирайтинг бар қаржы сауаты бар галоп деген тест бар қазір енді миссия деген тақырыпты көп айтып жүрмін ә, осы нәрселерді көп айтып жүрмін да негізі энергия менеджмент шешім қабылдау деген нәрселерді үйреніп үйретіп жүрмін егер ә, осы нәрсені мен мен болмасам мысалы үшін бұл әлемде не болмайтын еді деп ойлаймын ғой енді онда галубты ә, галубтың тәпсірін түсінген жеті адам болмайтын еді ә, копирайтинг үйренген мың жарым адам болмайтын еді көрдіңіз ба адам ә, өзінің ә, білсе де білмесе де адам өмірге бір әсерін тигізіп жатыр мысалы сіз үшін әйтеуір бір мал бауыздалып жатыр қазір өйткені сіз ет жейсіз сол ет үшін бір демек сіз әлемге әсер етіп жатсыз ә, сіз ә, бекер жіберілген жоқсыз бұл әлемге бір миссия орындау үшін жіберілгенсіз ал ол миссияны табу үшін өзің тануың керексің так мен не үшін осындай қабілеттерім бар екен не үшін мен видеоны жақсы түсіремін не үшін мен видеоға жақсы сөйлеймін не үшін мен ә, деген сияқты бір сұрақ қойса адам әр қайсымыз, мысалы мынау видеоға түсіретін жігіттер болмаса мына нәрсе таралмайтын еді сол үшін әркім өзінің бір ә, солай ойланса миссиясын тезірек табады мен болмасам не болмайтын еді деген сияқты ол басында кішкентай бір ауылды ауылының деңгейіндегі нәрсе болуы мүмкін сөйтіп ол үлкейе береді қала о, мемлекет әлем деген сияқты сол кезде бағана сұрағыңызға оралсақ өзің таныған адам өзінің не үшін өмір сүріп жатқанын түсінген адам ол қандай курсты үйрену керек қандай курсты үйренбеу керек Ода ғы, іште бір сенімділік пайда болады лады иә yeah, мен сырттай қараймын өзін таба алмай жүрген адам шарасыздық күйінде жүрген адам бірден байқауға болады Бағана жігіт сияқты былай қарасаң америкада оқыған аншама миллиондар тапқан бақытсыз да бірақ неге бақытсыз өйткені ол ы сезіп тұр ғой мен бір нәрсе үшін жіберілгенмн бірақ онымен оны айналысып жатқан жоқпын деген сияқты сол үшін әркімнің өз орны бар да және ол орынға ешкім тұра алмайды бұл өмірде сол үшін ыыы мен айтқан болар едім біріншіден курс өтсең өзіңді тануға ыыы үйрететін курстарды үйренші деп айтамын саған сол керек саған бірінші ағылшыннан гөрі сол маңыздырақ бірінші сен кімсің сен не үшін өмір сүріп ватрсың деген сияқты сол миссия жайлы жақсы айтып кеттіңіз осыған байланысты марғұлан сейсенбайдың да мен сұхбатын көргем ол кісі де айтады не ол мақсат деп бастап түсіндірді да яғни бізде екі түрлі мақсат бар дейді негізі біреуі өмірлік мақсат өмірлік жалпы бір мақсат сосын өмірдегі мақсаттар бар дейді яғни адамдарда көбіне негізі әртүрлі болады біреу сол өмірдегі мақсаттарды өте жақсы жүзеге асыруы мүмкін дейді мысалғы бірден машина алып кете алады ә. бірден ө, үй алып келе ата анасын қыдырта алады деген сияқты өмірде мақсаттарын тез орындайды оған өзінің галочкасын қояды бірақ ә, жаңа сіз айтқандай бақытсыз болып отырады да не үшін деп өзі түсінбеуі мүмкін яғни ол адамда ол өмірлік мақсат бекітілмеген болуы мүмкін дейді яғни ол жай ға негізі өмірлік мақсат қарапайым болады дейді онда бір иә күрделендірудің yeah, қажеті yeah, жоқ дд иә үйрену үйрету деген сияқты яғни yani, жай ғана мысалға адамға адамға көмектесу пайда мыалға пайдам, пайдам тисін деген мақсат болса мысалға yeah. дәрігерде ол дәрігер әртүрлі әр жерде жұмыс істеуі мүмкін жаңағы деңгейі өсуі мүмкін бірақ оның бәрібір бір yeah. миссиясын орындап жатыр дейді да ол ана түпкі көмектесемін деген миссиясын орындап адамдарға расымен жәрдем беріп жатыр дейді сол сияқты адамдар осы тұрғыда қателесіп кетпеу керек дейді да, да? сәл тоқтап қарап ға, қайда менің негізі миссиям не яғни біреулер болады ғой мысалға жұмыс ауыстырады жаңағы айтқандай түрлі курсқа барады сосын іштей адамда бір ә, кінәлі сезім болады да мен не істеп жүрмін осы ә, ана жұрт ана нәрседен күшті жетістікке жетті мен де сол кезде қатыса бергенде мүмкін менде ағылшын деңгейім өсіп кетер ме деген сияқты бір Үм. салыстыру болады ғой ал егер іі ә, жаңа марғұлан сейсенбайдың сөзіне салып қарайтын болсақ адам егер миссиясын біліп тұрса ол оған өкінбейді дейді ол өйткені өзінің миссиясымен келе жатыр ол таңдау жаңағы жұмыс орнын ауыстыру немесе курстарды ауыстыру деген оған қиындық тудырмайды дейді яғни yeah. жаңа сіз жақсы айттыңыз миссияны жа, табуға байланысты адам ө, менің осы миссиям болмаса ө, не болар еді деген нәрсені дұрыс білу керек деп иә yeah. одан бөлек ө, біз бағанағы тақырыпқа өмірлік, мисс... өмірлік мақсат деген сол миссия ғой ол mm -hmm. миссияның бір қызық анықтамасы бар ол ешқашан бітпейтін бірақ күнде жететін мақсатың мына бір анықтаманың өзі ешқашан бітпейді бірақ күнде жететін мысалы мен қазір мына жерде бір сағат екі сағат сұхбат берсем мен өзімді ә, жайлы сезінемін өйткені мен біліп тұрмын бос іспен айналысып жатқан жоқпын миссиямен айналысып жатырмын үйретіп жатырмын деген сияқты Барам қазір көлігіме отырамын ә, бір пайдалы нәрсені қосып қоямын келесі сағатым ол да миссияма сәйкес болады демек адам Өмірінің жүз пайыз сол миссиясына арнау керек деп ойлаймын ә, тағы да мысалы біз айттық адам өзін тану керек дедік қой адам өзін таныса мынандай нәрсе болады мысалы сізді бір ә, аралға жіберді дейік бір миссиямен сол кезде не үшін жібергенін білмей тұрсыз болмаса сізге айтқан ұмытып қалғансыз сөйтіп ә, ол аралда ә, жайдан жай жіберілмегеніңіз белгілі не істейсіз сіз миссияңызды қалай өзіңіздің бойыңыз киіміңізге қарайсыз құралдарыңызға қарайсыз да сөйтіп құралдарыңызға қарау арқылы сіз миссияңызды түсінуіңіз мүмкін мысалы қолыңызда күрек тұр екен сізге күрек ұстатып жіберген осы аралға жаратқан сөйтіп сіз бірінші ой былай болады ғой демек мені қазу үшін жіберген шығар мына жаққа күректі бекер ұстатқан жоқ қой және мені күрекпен ә, жіберсе күрекпен қазу шеберлігін де берген шығар маған сондай талантым бар шығар деп сіз қаза бастайсыз сосын байқайсыз басқаларға қарағанда жақсырақ қаза екенсіз басқаларға қарағанда қазу шеберлігіңіз күшті екен ә, ә, басқаларға сөйтіп пайдаңыз тиіп жатыр біреуге алтын қазып бересіз деген сияқты ғой сөйтіп ә, сөйтіп сіз миссияңызды тезірек таба аласыз біреу қарайды мысалы менде бағанағы ә, құралым үйрену үйрету таланты болып тұр Ә, немесе ыы ә, білмеймін ә, бір интеллектім бір белгілі бір деңгейде сол үйретуге бейім болуы мүмкін да демек алла мысалы сол қабілеттерді берген маған құралдарыма қарап жатырмын ғой А құралдарыма маған табуыма ортам ә, тәжірибем тесттер бағана, көмектесті сөйтіп мен өзімнің миссиямды тезірек таптым десем болады сол сияқты құралдарға қарау керек а өмірде қалай болып жатыр сіз құралдарыңызға қарамайсыз жан жағыңызға қарайсыз біреу ағаш балталап жатады сөйтіп сіз ойланбайсыз маған не үшін күрек берді деп сізде күрекпен ағашты балталай бастайсыз күрегіңіз сынып қалады анау сияқты шебер балталай алмайсыз да сонымен сіз самооценкаңыз түседі бірақ сіздің миссияңыз ағашты балталау емес еді ғой қазу еді ғой ананың оған балтаны берген себебі ол ағашты балталасын деген сол сияқты Ө, барлық нәрсе өзіңді танудан басталып тұр ғой өзіңді танысаң сен құралдарыңды танисың сосын сұрақ қоясың маған мынаны не үшін берді деп сұрақ қоясың қандай рөл атқару қандай миссия үшін берді деп ойлансаң жауап келеді сосын мен егер қазір қазбай қойсам не болады деп қоясыз мысалы сіз қазбай қойсаңыз күрегіңіз бола тұра балтасы барлар келіп қаза бастайды бірақ олай ә, енді ойлаңыз балтамен қазу қалай сонымен қоғамда ештеңе өнбейді сол үшін қоғам әр адам бақытты болу үшін әркім өзінің миссиясын орындап жүру керек қой қазатын қазу керек балталайтын балталау керек деген сияқты сол сол үшін адам бірінші кезек өзін танудан басталып тұр иә дұрыс айтасыз сосын жаңа енді осы даму жолы өзін тану жолы дегенде адамдар бірінші сол жаңаы әдет қалыптастыруға бірінші кезек іі еске түседі ғой яғни таңертең ерте тұруым керек немесе күнде мен спортпен айналысып осындай жаттығу істеуім керек деген сияқты түрлі мақсаттарын қойып қояды жоспарлайды ііі ә, сосын мысалға жиырма күнде ә, бір жетістікке жетемін ойбай осы жиырма бір күнде мен спортпен айналысамын деп ә, жоспарлап тастайды бірақ ол жиырма бір күннің бір үш күннен кейін ол адамда бір ә, жаған, ол нәрседен жалығу бетіне арақ келмей қалады енді осыған байланысты бізде холдингтің ә, негізі бүгін икс деген жобасы бар айына бір рет өткізіліп тұрады сол жерде спикерлер күшті ә, қызық тақырыптарды талқылайды сонда бір спикер осы нәрсені айтты да яғни біз жиырма күнде әдет қалыптастырамын деп, ол қате дейді да ә, сен жиырма күнде әдет қалыптастырамын деп сен сон нәтижеге ойлап қойдың да нәтижені ойлап қойдың ә, сенде ә, алдын ала шаршау басталды дейді сен алдын ала ана жиырма күнде мен қалай істеймін мен оған энергиям жете ма деп сен ә, мына жерде ә, неосознанный бейсаналы түрде ойлап тастайсың содан сенің энергияң жетпей қалады дейді яғни ә, ә, сен ондайға санға ә, не қойма жоспар қойма дейді де. сен күнделікті істеуге қой дейді де. яғни сен күнде спортпен айналыс сен соған шынайы түрде оған өзің белгі қойып отыр дейді айналыспаған күніңде жазып қой дейді икс қойып қой айналыспадым hmm. дейді бірақ сен оны күнде істе со, де, дейді сол икс қойдым деп оған ба тастап кетпе дейді не күнде күнде қойып істеп отыр дейді әне бізде көбіне сол де ә, бір әдет қалыптастырамын дегенде адамдардың сәл несі мысалға қателігі бір і сол үш күннен кейін бір төртінші күн істемей қойса соған болай барлығын тастап кетеді hmm. деген сияқты дүние сияқты жалпы дағдыны қалыптастыруға не нәрселер көмектеседі не нәрсе көмектесе, бір түрткі болу керек ііі дағдыны қалыптасыру мен ә, мысалы жиырма бір жатыр ғой ә, әр әдеттің қалыптасу уақыты әртүрлі ә, мысалы менің ыстық шәйнектиі ұстамау деген әдетим бар ол бір секундта қалыптасқан кішкентай кезде ұстап қолым күйген содан кейін менде ыстық шәйнекті ұстамау деген әдет қалыптасты сол сияқты ә, әр әдеттің іі ә, уақыты ә, әртүрлі әр бірақ уақыттан бұрын мен мынандай нәрсен айтқан болар едім не үшін мынау әдет саған не үшін керек адам сұрақ қоймайды ғой не үшін деп не nee, үшін деген сұрақ шыққан кезде ар жақта мынандай мәселелер шығады ә, сенің миссияң мысалы былай қараңыз мен миссиям бағана бақытты болу дедім ғой бақытты болу деген бақыттың өзі төрт ә, нәрседен турады ә, Денсаулық, махаббат қауіпсіздік, еркіндік. осы төртеуі түгел болса сен бақыттысың Мен миссиямда осы нәрсе бар да яғни бақытты болу дегенге осыны соның ішінде ә, денсаулық деген нәрсе бар да яғни мен денсаулығым жақсы болса мен өзімді бақытты сезінемін ал денсаулығым жақсы болу үшін мен аптасына осынша рет бассейнге баруым керек әдет болмаса күнде он қадам жасауым керек әдет яғни менің күнделікті жасайтын әдетімнің түпкі несі бар мәні бар мәнсіз іспен айналысып жатқан жоқпын негізі адам бір істі ұзақ істеу үшін одан мән көру керек та мән көрмесе мәнін жоғалтып алса ол істемейді оны Адам өзі ерекшелігі сол адам миы да сондай жалқаулық деген сөздің анықтамасы сені миыңның сен үшін мәнсіз іске деген реакциясы біз мынаны бір нәрсені істегіміз келмей тұрса болмаса ә, былайша кейінге ә, қалдырсақ демек біз ол нәрседен мән көріп тұрған жоқпыз деген сөз не деген шешім қандай сен өзіңді қинап анау жазып істемей жатырмын деп біреудің алдында сөз беріп жасамасам жүз мың теңге беремін саған деп өзіңді қинау ол ә, бір әшейін ә, жараның бетін емдеп қою сияқты да түбін ә, себебін іздемеу а түбі себебі не үшін мынау әдет керек бағанағы менің бассейнге баруымның түпкі мәні бағанағы не? бақытты болуда жатыр егер мен ә, демек мен өзімді бақытты сезінемін деген сөз да менің бақытты сезінуім үшін мынау нәрсе керек десе бұл нәрсе ұзақ болады өмірінде мен тіпті мынандай бір не ереже бекіттім егер сен сені бақытты ететін істерде тұрақты болмасаң сен ә, ә, сені бақытсыз ететін істерді істеуге ә, мәжбүр боласың қалай мысалы мен білем, мен бассейнге бару бағана таңертең жүру жүгіру деген нәрселер мені бақытты етеді негізі бірақ бақытты етеді еткенмен ол үшін кішкене бір нәпсіңді жеңу керек ә, андай болмайды да бір ұмтылып нәпсі деген нәрсені ешкім былай жоққа шығара алмайды ол ә, ол сенің адамның бойындағы бар нәрсе бірақ сені бақыт бақытың үшін күрес деп жатады ғой бізде қазақта сол үшін ә, бақытты ете ме сені осы нәрсе сен тұрақтылық сақта бірақ ә, менде мысалы былай бассейнге кейде барғым келмей тұрады да сосын ойлаймын ә, мә ына жаңбыр жауып тұр қар жауып тұр суық кішкене бармай ақ қояйын ба деймін да бірақ сәл бір екі секундта не үшін ә, ойланамын ғой не үшін баруым керек деп ана есіме түседі сосын барамын қинау Қийна, уақытым бір екі ақ минут орнынан тұрғызып заттар жинап кетесің бірақ жүзіп жүрген кезде жүзгеннен кейінгі душтағы шыққандағы сезімдер күшті да ұнайды маған ы ә, мен бақыт сезінемін сол сәттерде өзімді демек мен бақытым үшін де бір нәрсе істеуім керек екен ал егер мен ыыы ә, бассейнге еріндім ә, бірақ ерінудің өзі кішкентай ғана күрес керек ә, егер ол нәрсемен айналыспасам бәлкім құдай сақтасын денсаулығын бір ә, сыр беріп сосын антибиотик дәрі ішуге дисциплина сақтауға мәжбүр болып қаламын да көрдіңіз ба то есть мені бақытсыз ететін нәрседе дисциплина сақтап кетуі мүмкін соғаниә сол үшін сіздің әр адамның мен айтамын да егер миссия таппай жатсаңыз бәріне ортақ бір миссия бар бақытты болу деген миссия бар бір адам болуы мүмкін мысалы жұмыста істейді ә, 8 сағат өзін бақытсыз сезінеді окей қазіргі бұрынғы шешімдердің жемісі осы болсыншы бірақ ә, сенде ә, алтыдан кейінгі уақыт бар демалыс уақыты бар өзіңе сұрақ қойшы сен қай кезде өзіңді бақытты сезінесің сол бақытты сезінетін сәттеріңді көбейте бер просто көбейте бер көбейте бер көбейте бер сөйтіп сен өзіңнің миссияңа сәйкес өмір сүре бастайсың немен айналысу керек екенін сол кезде түсінуі мүмкін өмірде мысалы марғұлан аға бүйтеді да менің хоббиім анау немен атын еді баги бар ғой багимен қазақстанды бір жерлерін аралау болатын басында өзі кішкене бір екі досымен сөйтіп жүретін да бақыт етеді ғой оны бақытты етеді саяхат бақыт етеді сөйтіп ол алды да басқа адамдарға ұсынып көрді баги тур осындайма қатысасыздар ма бағасы бір білмеймін бір он мың ба он үш мың доллар ма сондай сөйтіп ол айтады да бұл бір кәсіп көзіне айналды дейді хобби сол сияқты бізде кейде адамдар бақыт үшін күреспейді негізі бақыт үшін күрес деген не сен білесің ғой сен тауға бару бақыт ете ма бірақ тауға бару үшін тұруың керексің ғой таңертең сол сияқты сен бақытты болғың келсе онда кішкене күш сал кішкене күш сал бірақ жемісі бірден байқайсың сол сияқты бағана әдет мәселесі де сол әдет қай кезде тез қалыптасады оның мәнін көріп тұрсаң бағанағы еркіндік мысалы бақытты құрайтын төр, төрт нәрсенің бірі еркіндік болмаса қауіпсіздік қауіпсіздік дегенде қаржылық қауіпсіздік бар ішінде мысалы қаржылық қауіпсіздік дегенде ә, сенің бір айға жететін қорың бар ма жоқ па алматыда қазір бүкіл табысыңнан айырылып ә, жұмысқа жарамсыз болып қалсаң бір айға бір ай алматыда жүруге қажет қорың бар ма жоқ па көп адам жоқ деп жауап береді 95% бес процент мен сұрап жүрген адам ары қарай сұрамай ақ қояйын үш айлық қорың бар ма алты айлық қорың бар ма деп не деген сөз яғни қаржылық әдеттер деген бар да мысалы үнемдеу деген қаржылық әдет бар сосын қажетің мен қалауыңды ажырату орынсыз шығын жасамау әдеттер бұның бәрі енді біреу айтуы мүмкін маған ұнамайды мен қиналамын дейді да үнемдегеннен мысалы үшін бірақ бұл қаржылық әдет қой үнемдемесең ә, сен бағанағы еркіндігіңе қауіпсіздігіңе қауіп төнеді мысалы үшін енді ондай риск болмауы мүмкін сен жұмыссыз қаласың деген бірақ бар бар және ол жағдайға түсіп қалсаң сен қарыз алуға мәжбүр боласың қарыз алуға мәжбүр болғаннан кейін қарыздың жүгі көбейеді сол кездегі қиналу болады мен айтпаймын мысалы үнемдеу деген бір кайф депші бір бірақ екі түрлі қиналу болуы мүмкін адамда үнемдеп бірақ ана қорын жинау деген ең болмағанда бір ай мен ә, қор бір қиналу екінші қиналу қорың жоқ болып андай жағдайға түсіп қалсаң біреуден қарызға ақша алуға сосын қарызды жаба алмай қалуға мәжбүр болатын қиналу бар да қай қиналуды таңдайсың мысалы деген сияқты бұл, бұл да әдет қой көрдіңіз ба қаржылық әдет деген түсінік бар ә, тапқаннан аз жұмсау әдет ы ә, белгілі бір бөлігін қорға жинап қою әдет ыыы ә, сосын қандай әдеттер бар тағы да бір нәрсені ұқыпты ұстау ол да әдет негізі қаржылық әдет өйткені телефонды ұқып ұстайтын адам телефон жаңарта бергі мәжбүр болады да сонымен артық шығын алады деген сияқты яғни әдеттер ыіі ә, мәнін көрген кезде мысалы мен әншейін үнемдеу деген нәрсе бақытты болуыма қатысты екен көрдіңіз ба то есть мен айтар едім бәріміз осы жерде Ө, бақытты болу деген таңдап алайықшы миссия ретінде сол кезде сізде түсінік пайда болады Бақыт ете ме етпей ма ететін нәрсемен ғана айналысуға тырысу керек сөйтіп бақыт ететін сәттерің көбейе бастаса өміріңде сен өмірдегі өз орныңды да табасың негізі біз бақытты болу үшін жаратылғанбыз ғой негізі соны ұмытпау керек иә yeah, дұрыс айтасыз like жаңағы қаржылық әдет демекші ә, бізде ә, сіздің сол бір жазбаңызды оқып едім ол кітабыңызда да жазылған болу керек қателеспесем адам ә, тіптен жаңа қарызға кірген жағдайда да Құр. сен мысалға табысыңды алсаң өтеу өтеп жүру арқылы да сен үнемдеп мына жақтан ыі бөлек қор, қор жинау керек деп ә. сол жайлы бір тарқатып айтып беріңіз бұл менде өмірімде бір ііі болған мысал сол мысалы келтіре кетейін бір кісіге бір төрт жүз мың теңге берешегім болды да төрт жүз оған мен екі ә, жүз мыңнан екі ә, ол кезде менің табысым үш жүз болатын ә, біз енді анау кісіге мен ә, енді анамның әкемнің ақшалары бар сонымен біз жеткізе алатын едім негізі анау кісінің қарызын екі ә, жүз мыңнан екі айда жауып болатын еді екі жүз мың төлеп екі айда төрт жүз мыңнан ә, құтылатын едім қарыздан қалған жүз мыңы ма бір нәрсе өмір сүруге болатын еді сол кезде сөйтіп Ө, мен бір Ө, бодо шефердің ба біреудің лекциясын тыңдап қалдым негізі бай адамның әдеті бар кедей адамның әдеті бар бай адамның әдеті ол ыы ақшасының белгілі бір бөлігін өзіне төлеу өзіне өзіне қалдыру өзіне яғни бір бұрышқа қойып қою ал кедей адамдыкі ол ақшасынан тезірек арылу біз кейде біреулер айтады маған шопинг ұнайды анау мынау дейді да жоқ ұнасын бірақ сен ә, табысың мен ыыы ә, шығыныңды есепте де, математика керек бұл жерде бірақ түптің түбінде сенде мынандай ой жатқан жоқ па мен ақшамнан тезірек арылғым келеді деген сондай бір жатуы мүмкін да установка ол айтпауы мүмкін ауызбен бірақ кейбір адамдардың әрекетіне қарасаң олар ақша келді ма тезірек арылғысы келеді ақшасынан өзіне қалдырғысы келмейді бірақ сен қалдырғың келмейді десе ол айтады жоқ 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 мен қалдырғым келеді қалай маған ақша керек қой дейді да бірақ әрекетіне қарасаң ә, түпкі түп санасын бүйтіп қазбалап көрсең ол ақшасынан айырылғысы келіп тұр негізі арылғысы келіп тұр сонымен ә, анау қарызды тез тез жабуға ұмтылу да сол категориядан болуы мүмкін сөйтіп мен ойладым так мен қазір екі жүз мыңнан біз былай ойлаймыз ғой қазір қарызымнан құтыламын сосын ә, бай адамша өмір сүре бастаймын өзіме қалдыра бастаймын ақшаны сондай логика ғой ал ә, мен айттым да неге мен қазірден бастап бай адамның әдетін қалыптастырмаймын яғни ақшамның бір бөлігін өзіме қалдырып отырайыншы деген ой келді да ол үшін мен ана кісімен келісуім керек болды так аға мен сізге төрт жүз екі айда қайтара аламын бірақ сіздің рұқсатыңызбен сіздің рұқсатыңызбен жүз мыңнан төрт айда қайтарайыншы дедім сосын ол айтты енді ә, жарайды ештеңе етпейді енді ол төрт жүз қарап тұрған жоқ ол негізі бірақ менің ішкі ұмтылысым бұрынғы тезірек ойбай ойбай тезірек екі жүз мың құтылып болды жаба салайыншы осы осыдан кейін қарызды ұмытайыншы деген әгіме ғой бірақ ә, ол кісі рұқсатын бергеннен кейін мен бүйттім менің негіз мүмкіндігім ай сайын екі ә, жүз беруге жетіп тұр ғой сөсын мен алдым так төрт айға төрт жүз ай сайын жүз мың беремін оған қалған жүз мың бар ғой қалған жүз мыңды өзіме төлейінші мен бай адаммын ғой енді деген сияқты сөйтіп әдет қалыптастыра бастадым иә yeah, өзіме төрт ай өтті қарызымнан құтылдым қанша пайда болды менде 400 жүз пайда болды да қорымда ана қор, қор демекші көп айтады ә, черный день деп айтпа ә, ойбай кедейлік психология жамандық шақырма дейді да мен бүйтіп айтам. қор деген нәрсенің мақсаты ә, сіз ә, ен скорее всего ондай қиын жағдайға түспейсіз жұмыс табылады ә, жұмысқа жарамды болып шауып жас кезіңізде жүре бересіз бірақ қор не үшін жинау керек деген сұрақтың жауабы қор сізге психологиялық ә, бір не беріктік үшін керек мысалы ойлайық сіздің айлық шығындарыңыз 200 жүз теңге дейік сөйтіп сіз білесіз ә, маған алматыда жүріп тұруым үшін минимум 200 жүз теңге жетік керек деп ойлайсыз сөйтіп ә, табысыңызды арттырасыз үнемдейсіз сөйтіп өзіңізге төлейсіз ақшаны сөйтіп сіз алты айлық қор жинап қоясыз алты айлық қор дегеніңіз миллион екі жүз мың жай тиіспейтін тұратын ақша сол кезде сізде мынандай нәрсе пайда болады бастық келіп ә, жұмыстан шығасыңдар ыы ә, болды сен маған ұнамайсың бірнәрсе әртүрлі ә, әр жағдай болуы мүмкін сол кезде сенде паника болмайды ғой сен анау е ә, мен алты ай жүре аламын әлі миллион екі жүз мың бар деген ой саған ыыы ә, психологиялық не береді да беріктік анау мақал бар ғой сасқан үйрек ә, артымен сальто жасайды деген мақал бар ғой сол сияқты анау көп адам қоры жоқ адамдар не істейді ол паника болады қарыз алады адам мый істемей қалады өшіп қалады адам дұрыс қаржылық шешім қабылдау үшін оның миы тыныш болу керек ал миы тыныш болу үшін қоры тұру керек та мен айтпаймын сен ойбай жамандық шақырып жатсың сол үшін ғана керек қор соны түсіндір, түсіндірсем деген бір ойым болған әйтпесе көбі дұрыс емес түсінеді да осыны яғни окей жарайды жұмысқа жарамсыз болып қалдым дейік қалай сақтасын қорың бар мысалы үшін алты ай анау сезім еркіндік сезімі мен алты ай жұмыс істемесем де алматыда жүре аламын деген күшті сезім ғой мысалы үшін сосын сен бұның ә, ләззатын сезгеннен кейін анау үнемдеу деген нәрсе ауыр болмайды уже табысымды арттырайыншы деген өзіндік бір нелер пайда болады іште ұмтылыс сөйтіп сен аласың так мен енді бір жылдық қор жинап қояйын дейсің сөйтіп соның ы ә, ләззатына кіресің да бір жылдық қор жинап қойдым ойыңда мә мен бір жыл жұмыс істемесем де болады деген ой тұрады бәріміз соған ұмтыламыз ғой негізі жұмыс істемей ақша түсе берсін деген ойға ол жақсы, жақсы ой да бірақ оған жету үшін осындай бір қаржылық әдеттер керек сөйтіп келесі ойлайсың так ә, екі жылдық қор жинаймын бес жылдық қор ә, сосын ол жақта инвестиция деген тақырыптар бар ақша ақшаны жасайды деген сияқты сонда ыыы ә, енді менің есебім бойынша бір адам қазір жиырма жасар адам болса отыз отыз беске дейін пенсияға шыға алады да жақсы ақшамен мысалы үшін ол үшін бұл нәрсе бізде үйретілмейді ғой мектеп үйретілмейді университетте үйретілмейді неге осы нәрсені біз үйретпеске осы нәрсені неге насихаттамасқа осыған ұмтылмасқа сол кезде бізде адамдарда қаржылық сауат не үшін үнемдеу керек деген сұрақтың жауабы бар еркіндігің ғой ол сенің демек осының мен айтамын бірінші бір, бір айлық қор жасап ал бірінші сосын үш ай алты ай бір жыл ләззатын сезініп алшы деймін сосын сөйлесеміз деймін өйткені сол адамда бір ә, табысын арттыруға деген бір заңды не пайда болады ұмтылыс mm -hmm. және үнемдеуге дегенде бір мотивация пайда болады әйтпесе үнемдеудің мәнін түсінбесең ол жай үнемдеу үшін үнемдеу ол өзіңді қинау болып қалады mm -hmm. сол ал осы жағдайда мысалға кейбір мен таныстарымнан естім, ақшамды жинап келе жаттым mm -hmm. бірақ соны үш ай төрт ай жинаған кезде мен саяхатқа жұмсап жібердім дейді да содан кейін қайтатан жаңағы қарыз болып қалу деген нәрсе қайтадан басталып кетті деп үй, үйге үй, үй ақша жинап жатыр едім бургер алып қойдым ә. деген сияқты ғой жоқ бұл саяхат жақсы нәрсе мен бірақ бүйтіп айтар едім қор деген нәрсені саяхатты бөлек бюджет деп қарастыру керек саяхат ол жақсы керек нәрсе былай істеу керек та мынау саяхаттың бюджеті өзімен өзі жинала берсін мынау қордың бюджеті процентке бөлу ғой мысалы мынанша тапсам шығыным мынанша мынанша пайызын саяхатқа деп алып қоямын мынанша пайызын қорма қорыма деп алып қоямын дейді да дей, болды бір біріне екеуі нетпейді тіпті былай істесе де болады да мен мынандай нәрсе айтамын табыс көздеріңді арттыр деп айтамын да мысалы кітап жазуы мүмкін курс жасауы мүмкін иә тағы да бір жерде ә, екінші жұмысым болуы мүмкін бір жұмы... қысқасы төрт төрт жерде табыс көзі бар дейді бір адамда былай істеуге болады да маған бір көмектескен әдіс мен бүйтіп айтуым мүмкін кітаптан түскен ақшаның бәрін қорға жұмсаймын оны саяхатқа ештеңеге жұмсамаймын өзімен өзі, өзі қайнай берсін деймін ыыы ә, мысалы екінші жұмысымнан тапқан ақшаны мен саяхаттың бюджетіне жіберемін дейсіз ана бір біріне стрел байлап қоясыз каналмен жалғап қоясыз ал ә, негізгі жұмысымнан тапқан ақшаны ә, шығындарыма жұмсаймын дейсіз ыыы ә, бағанағы курсынан тапқан ақшаны неге тағы бір нәрсеге жұмсаймын десеңіз сізде ішкі өзн кінәлау сезімі болмайды әркімді әркім ана мен ананы достастырып қоясың мынамен мынаны достастырып қоясың сөйтіп өзімен өзі өз, бұны, бұны қаржыны басқару дейді бұны сөйтсеңіз сізде бір тыныштық пайда болады мысалы былай болуы мүмкін да менде мынандай болды бір жобаны ыыы мынадан түскен ақша қайырымдылыққа кетеді таза мен араласпаймын деймін да сөйтіп ана жерден окей ыыы екі жүз мың теңге түссе қайырымдылыққа кетіп вжатыр ғой ана жақта табыс көбейіп баатыр да ойбай миллион кетіпжатыр сонда андай сезім да Ә, қалтамнан шықты деген сезім болмайды да ә, мысалы егер бүйтсе ә, бір, бір курс аштыңыз дейік ә, ол курстан ә, білмейсіз қанша са, жақсы сатыла ма сатылмай ма өте ма өтпей ма бірақ ниет жасап қойдыңыз мына курстан тапқан ақшаның бәрін қайырымдылыққа жұмсаймын деп өйткені сіз бұл ақшаға мұқтаж емессіз мынау басқа ә, қаржы көздеріңіз сізге жеткілікті сөйтіп анау курстан ә, не ақша түсе бастайды ғой сіз басында ойлағансыз бір екі жүз ақ мың түсетін шығар деп миллион екі миллион он миллион түсті дейікші ойлаңызшы соның бәрі қайырымдылыққа кетті да сізде ішкі андай не болмайды ішін күйю сезімі ше қайырымдылықтың өзіне мысалы кейде қайырымдылыққа көп бере алмайсың ғой а мына жерде мынандай сезім да адам деген бір ә, не ғой сен счетыңа каспиіңе қалтаңа түскен ақша менікі деген сезім пайда болып қалады да одан кейін оны беру қиын ал егер анау курсты басқа бір счетқа басқа бір адамға табыстап қойып қайырымдылыққа аудар десең сіздің қалтаңызға түскен жоқ қой бірақ негізі сіздің еңбегіңіздің жемісі бірақ сізге түспегендіктен счетыңызға сіз менікі деген сезім онша қатты болмайды сосын айырылу сезімі де қатты тимейді сізге сол үшін ә, сөйтіп ұйымдастырып қойса ақшаны ә, күшті кетеді андай бағана саяхатқа деп мысалы бір ол сізге қандай мотивация береді тағы қандай қаржы көзін тапсам болады деген мотивация сонда мынау ә, екінші жұмысыңыз саяхатты асырайды мынау ә, нені асырайды курсыңыз қайырымдылықты асырайды негізгі жұмысыңыз өзіңізді асырайды болды ана ішкі кінәлау сезімінсіз ыыы ә, жұмсай бересіз да өзіңізге ақшаны енді жалпы осы дүниелердің барлығы біз айтқан жаңаы даму дедік тану ә, осыған байланысты қазір енді жаңа айтып кеткен сізде галап тесті і өтіп жатады енді оның ә, нәтижесін сараптайды ә, соған саралап бірақ енді осыған бір арнайылап дайындалып барып қатысу керек па әлде қандай сен қазір қандай күйде жүрсің сол кезде бірден қатса беру керек қатыса беру дегенде бұл ә, тест кәдімгі анализ тапсырған сияқтысыз ғой қан тапсырған сияқты кез келген енді бір бос уақытта ешкі мазаламайтын уақытта ұ, сайтына кіресіз ақшасын ә, ә, төлеп қоясыз сосын алпыс доллар болып кетті қазір сосын орыс тілі енді ә, бізге жақын қазақ тілінде жоқ ө, сол орыс тілінде 173 сұрақ болады ол жерде отыз бес минут кетеді әр сұраққа жиырма секунд береді сұрақтар мынандай типте таңдау мысалы саған ыдыс аяқ жуған ма кітап оқыған ма дейді өте оңай сұрақтар бұған бір білім алудың керегі жоқ әшейін ыыы таңдау да мынаны таңдайсың мынаны таңдайсың деген сияқты сосын мысалы саған тарих ұнай ма жоқ болашақ ұнай ма дейді екеуің біреуін таңдайсың болмаса ортасында нейтрал деген бар солай сөйтіп тез ақ отыз бес минутта тапсырып тастайсыз да сөйтіп нәтижесін шығарып береді нәтижесі яғни ол галуп институтының тұжырымы бойынша әр адам 34 таланттан тұрады талант деген бейімділік қазақша айтқанда ә, неге бейімсіз мысалы менде лернер ә, деген бір яғни мен үйреніп үйретуге бейіммін бір адамдар ба, достарым бар 34 оларды. оларда олар үйреніп, үйреніп үйретуге бейім емес артынан санағанда сөйтіп сіз ә, тапсырасыз ә, 35 минуттан кейін нәтижесін аласыз сосын нәтижесін көресіз ана жерде отчеттар бар болмаса сосын ы ә, болмаса талдатуға талда болады қазір талдайтындар көп мен өзім бұрын талдайтынмын қазір уақытым жоқ ыыы ә, бірақ бөлек телеграм канал ашып қойған әр талантты жеке жеке түсіндірген 20 сағат қалған адам хабарласып менеджер арқылы жазыла алады сондай нәрсе бар ә, сол кезде ә, таланттарды көрсетеді сол кезде сіз түсінесіз Мысал былай да кейде бір адам ыыы ә, бір нәрсе екі адам бір әрекетті істейді бірақ екеуінің себебі екі түрлі болуы мүмкін соны галып айтып береді мысалы мынандай ә, ә, менің балам ә, ана мысықты итті ұстай мысалы бір ортаға кіріп кетпейді сөйтіп мен қарасам ә, бізде қазақта сын есіммен сипаттайді ғой адамды қорқақ сенімсіз бір нәрсе деп бірақ мен оны галыптың тілімен көзімен қарасам оған ә, мысалы сақтық деген талант бар кез келген жерден қауіпті тез көретін адамдар так мына болмай қалады ма камера істемей қалад ма микрофон істемей қалад ма деп ана жай адам ойламайтын қауіптерді ойлап кетуі мүмкін ода сондай талант болуы мүмкін өйткені мен өзімде бар ол талант бесінші орында бес нда яғни қауіпті рисктерді көре білу таланты енді генмен берілген шығар деп оны мен баламды алмаймын да қорқақсың деп айтпаймын мен сақсың деп айтамын да сақтық таланты деген сияқты сол сияқты бұл Ә, тест тапсыру арқылы сіз өзіңіздің әрекеттеріңіздің ә, сезімдеріңіздің ойларыңыздың мотив дейді ғой себебін түсіне бастайсыз мен неге ә, камерадан қашамын немесе камераға ұмтылып тұрамын неге мен сторизге шыға беремін деген сияқты адамның әрекетінің себебі бар да ол 30-34 талант сол ал оның нәтижесі қаншалықты шынайы мысалы енді жүзге жоқ адаммен сөйлестім тапсырған алдыма келді екі үш сағаттап талдадық соны мен айтар едім бір сексен процент келеді Еткен, біз әр талантпен жүріп өтеміз да сондай ма сондай ма деп сұраймын бізде жұмыста 90% пайыз адам галов тапсырған біз жұмысқа қалатын кезде галов тапсырған адамдарды аламыз өйткені мен ол адамды ә, 5-6 жыл бірге аралассам да дұрыс танымауым мүмкін бірақ галов менің бес 6 жылымды үнемдеп береді ол айтады мынау адам ә, коммуникацияға бейім мынау адам ыыы ә, санға жақсы мынау адам аналитикаға жақсы болды мен санға бухгалтерияға қатысты мен hr директор ретінде менің мақсатым дұрыс адам дұрыс жерге қою сөйтіп бізде ә, компанияда енді құдайға шүкір дұрыс адам дұрыс жерде тұр қазір сол үшін әр адам бақытты болады деп ойлаймын әйтпесе кейде болады сен сата алмайтын таланты келмейтін адамды сату бөліміне кіргізіп қоясың да ол қиналып жүреді неге өйткені бейім емес ол солай біз енді енді ойлаңыз мен екі жыл бір жарым жылдай астам көз алдымда қалып тапсырған адамдар жүр мен оларды сырттай бақылаймын ғой себебін түсініп тұрамын және кімге қалай мотивация беру керек екенін мысалы кейбір адамдар болады оларға көп тапсырма беру керек олар содан ләззат алады ал кейбіреуге көп тапсырма бермеу керек кейбіреуге бонус беру керек кейбіреуді бонуссыз былай атақпен ынталандыру керек жарайсың деген сияқты көрдіңіз ба бұл құрал яғни адамды дұрыс тану керек өзіңді дұрыс тану керек мен енді 80-90% процент енді бұны ұлықтай алмаймын бірақ мен осы жасыма дейін көрген құралдардың ішіндегі әзірге ең озығы осы болып тұр сосын оны үнемі қайталап тапсырып отыру керек қайталап тапсыруға да болады анализ сияқты ғой бағанағы қаныңның қанттың құрамы өзгеріп тұрады бірақ маған бір рет тапсыру жеткілікті деп ойлаймын өйткені мен ііі бір рет тапсырдым сол кездегі күйімді таланттарымды түсініп тұрдым және әр талант қалай көрініс табатынын түсінемін ә, және мен қазір айта аламын да мысалы үшін тест тапсырмай ақ мынау талантым бұрын әлсіз еді қазір күшейді болмаса мынау талантым мықты еді қазір бұл екінші кезекке шықты деп мен әр ісімнің себебін айта аламын неге мен мына жерде ашуландым неге мына жерде мысалы менде дисциплина деген талант бар да жетінші орында ол яғни ә, реттілікті жақсы көремін мысалы столда ретті тұрса істерім бүйтіп реттеліп тұрса. Сөйтіп, шашылып жатса бір нәрсе ол шашылып жатуы мүмкін Бірақ мен өзім жайсыз сезінемін да енді нәпсі деген нәрсе бар бәріде ерінесің ананы жинауға бірақ маған оның шашылып жатқанынан көр жинақ тұрғаны ләззат сыйлайды демек мен талантыма сай ұмтылуым керекпін таза ұстауыма деген сияқты ө, сол сол үшін ө, жауап сондай н әрбір бир өзүм дамыймын өзүм табам деген адамға ус тестти усунасыз иә азырге уун иә бүгүнкү аңгемеңизге кызыкту такырыптарды талкуладык көп рахмет бөліп келгеніңізге рахмет рахмет егер айтар түйін ойларыңыз болсо айтар түйін ойым бүгінгі айтылған нәрселердің түйіні бір әртүрлі ә ә тақырыптар қозғалды сұрақтарыңызға рахмет сіздерге рахмет осындай шақырып ай, айтылып жүрген әңгімелердің көпшілікке тарауына үлес қосып жатсыздар ә, мен мынандай нәрсе бірінші өздеріңізді таныңыздар дейтін едім өздеріңізді таныңыздар ә, тану жолында сіздерге осындай галоб сияқты басқа да құралдар көмектеседі өзіңді таныған соң ол өзіңнің құралдарыңды таныдың деген сөз өзіңнің құралыңды таныған соң сен өзіңнің жалпы не үшін орныңды түсінесің сосын тіпті миссиясы жоқ адамдарға айтам. сіздердің миссияларыңыз бар ол бақытты болу миссияның екі функциясы бар фильтр және мақсат тудыру сіз былай сұрақ қоясыз мынау іс мені бақытты ете ма етпей ма деген сияқты бақытты етпесе сізге бірақ жауапкершілік болса окей әзірге мені бақытты етпейді бірақ мені өмірімне не бақытты етеді соны көбейте берейінші деп бір өміріңіздегі жаңа бір аралды жасай берсеңіз болады сол сияқты м жеке дамуда ыыы ә, бүкілі осы не үшін деген сұраққа келіп тіреледі не үшін мәнін іздеңіздер ә, сөйтіп өздеріңізді танығаннан кейін миссияларыңызды табасыздар миссияны тапқаннан кейін сіз өмірде артық іспен айналыспайтын боласыз және ә, өз өміріңізді сүресіз рахмет тағы да алғыс білдіреміз құрметті көрермен және тыңдарман ә, бүгінгі тақырып сізге ұнаса қандай да бір ой түйген болсаңыз пікірге жаза кетіңіздер келесі кездескенше сау болыңыздар